Сәлем, достар, бізде бүгін алгебра 9-шы сынып 24-шы есе көбейткішті түбір таңбасының астында енгізіңдер деді, иә. Яғни мына түбірдің сыртында тұрған x-тарды, мыналарды түбірдің астына енгізу керек, керісінше. Так, қараңыздар, бұл жерде бізде x үлкен немесе тең 0-ден деп тұр, яғни бізде оң сан x. Біз x-ті түбірдің астына енгізу үшін оны квадраттаймыз, иә. Яғни бізде x-тің квадраты дейміз түбір астында 10 дейміз. Яғни мына x-тің квадратын мысалға түбірден шығарып жіберсек, ол бізде x болып шығады, ол x түбір астында 10 болады. То есть керісінше жасаймыз. Мынада мысалға көрейік. Қараңыздар, түбірдің астында 7 бөлінген 8, және мына s-ті сыны, то есть түбір астына енгізгенде оны квадраттап енгіземіз, иә? Яғни сының квадраты дейміз, көбейтілген сының квадраты дейміз. Сонда біз сының квадратымен s қысқартамыз да, бізде түбір астында қалады 7 s қалады. Так, келесі. Бізде қараңыздар, а кіші 0-ден дейді, яғни а теріс сан. Так, 1-ден минус а түбір асты 11 деп жазсақ, бізде себебі а теріс сан деп тұр ғой. Енді а-ны түбір астына енгізгенде квадраттап кіргіземіз, минусын тастап кетеміз алдына, сонда 11 а квадрат болады. Минус түбір астына 11 а квадрат болады. Так, мына жерде көрейік. А, б, мына а да, б да кіші 0-ден, яғни екеуі де теріс сан деген сөз. Яғни 4 көбейтілген минус а, минус б деп жазып алайық 1-ден. Түбір астында а, 8, б болады, да? Так, енді мына екеу минус пен минус плюс болып кетеді, да? Сонда плюс болып кетеді, яғни бұны астына кіргізіп жібергенде түбірдің, сонда бізде квадраттап кіргіземіз ғой, яғни а көбейтілген 8, бөлінген 8, б. Так, 4-тің квадраты бізде 16, а квадрат, б квадрат деп кіргіземіз, иә? Так, б мен b квадраттың бір дәрежесі қысқарады. Сонда бізде астында 16 мен 8-ді қысқартайық, 2 болады. Сонда астында бөлшек кетіп қалды. Сонда бізде қалды түбір астында 2, a квадрат пен a-ны көбейткенде a-ның 3 дәрежесі және b қалды. Келесі, c-ны астына кіргізгенде c квадрат деп кіргіземіз. 6c көбейтілген c квадрат дейміз. Бір-біріне көбейтіп жібереміз. 6c-ның 3 дәрежесі болып кетеді. Келесі, c-ның кубын астына кіргізгенде тоже квадраттаймыз. Квадраттағанда, то есть мына 3-ті 2-ге көбейтеміз. Сонда 11c квадрат жазып аламыз, көбейтемін. C 3-ті 2-ге көбейткенде c-ның 6 дәрежесі болып кіреді астына, иә? Сонда мына екеуін бір-біріне көбейткенде 11 c-ның 8 дәрежесі болады. Так, одан кейін бізде 7-ші. Так, түбір астында 1 бөлінген x-ті жазып алайын. Содан кейін 3-тің квадраты бізде 9. x-5-тің квадраты 5-те 2-ге көбейтемін 10. Сонда x-тің 10 дәрежесі деймін. x-тің 10 дәрежесі мен x-ті қысқартып жіберемін. Сонда менде 9-ды 1-ге көбейтсем 9-ның 3 шығады. 9 x-тің 9 дәрежесі болады, иә? Так, келесі, бізде мына жерде а да, б да үлкен 0-ден, яғни бұлардың барлығы оң сан. Так, окей. Түбірдің астына 2b бөлінген а-ны жазып аламын. 3-ті квадраттап кіргіземін, 9 болады. А квадратты квадраттап кіргізетін болсам, а-ның 4 дәрежесі болады. Б-ны квадраттаймын, б квадрат болады. Так, а-ның 4 дәрежесі мен а-ны қысқартып жіберемін. Сонда менде қалды 2-ні 9-ға көбейтемін 18. А-да мына жерде 1 дәрежесі кетіп қалды, а-ның кубы қалды. Б квадратты б-ға көбейтсем, б-ның кубы қалды. Так, келесі, түбір асты минус 3 бөлінген x жазып аламын. X-ті квадраттап кіргіземін, x квадрат деймін. Сонда x квадратымен мынау қысқарып кетеді. Менде қалды минус 3 x қалды. Ой, астында минус 3 x. Но плюс. Так, келесі, мына минусын қалдырып кетемін. A квадратты квадраттағанда A-ның 4 дәрежесі болып кіреді. Минус алдында қалып қояды. Так, келесі, мынаны жазып қоямын, x бөлінген 8, 6-ны квадраттаймын 36 болады, x-ті квадраттаймын x-тің квадраты болады. Так, бұл жерде қысқартайық, иә? 36-ны, по-моему, 8-ге бөлінде 4.5 дейді. Жарайды, 4.5 болса 4.5 деп жазайық, минус 4. Екеуін қысқартпаймыз, бөліп жібереміз, иә, 4.5 дейік. Так, x-ті x квадратқа көбейткенде x-тің кубы дейміз.
Так, мына жерде де мен қараңыздар. Мына жерде минус минус бергенде плюс болып кетті ғой. Бұл жерде де плюс болып кетеді. Таңбаға ешқандай өзгеріс болмайды. Сондықтан солай кіргізе береміз. B-ның 5 дәрежесі бөлінген 8A дейміз де. Так, бұны квадраттаймыз. Сонда 4A-ның квадраты болады жоғарысында. Астында B квадрат болады. Так, бұларды қысқартып жіберейік, ықшамдайық. 4 пен 8-ді қысқартайық 2, а мен а квадрат қысқартайық, мына жерде 1 дәрежесі қалды. Бұның 5 дәрежесі мен б квадрат қысқартайық, мында 3 дәрежесі қалды. Сонда менде астында қалды 2, үстінде қалды, мына жерде а қалды, және бұның 3 дәрежесі а, б куб қалды.